Қайырлы күн, құрметті әлеуметтік желі пайдаланушылары. Қызылорда облыстық зағип және нашар көретін азаматтарға арналған арнаулы кітапханасын ұйымдастырумен рухани қазына және тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы аясында ұлы ақын, ағартушы, сазгер Абай Құнанбаевтың туған күніне орай Абай мұрасы ұрпаққа аманат атты онлайн поэзия кешін назарларыңызға ұсынамыз. Қазақ халқының киесі, ары мен намысы, ақылы мен жүрегі, ұлы Абайдың аруағына басымды идім деп, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, Абай мұрасы біз үшін асыл қазына. Ұлы ақын, ағартушы, қазақтың жазба әдебиетінің және әдеби тілінің негізін салушы Абай Құнанбайұлы 1845 жылы Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданында Шыңғыс тауының баурайында дүниеге келген. Абай атақты тобықты руының Ырғызбай деген тобынан тарайды. Ол ауыл молдасынан оқып жүрген кішкентай кезінен ақ зеректігімен көзге түседі. Кейін ол Семей қаласында 3 жылдық медресе тәрбиесін алады. Абай көпті көрген әжесі Зеренің тәрбиесінде болды. Шешесі Ұлжан да ақылды ананың бірі болған. Әкесі Құнанбай Өскенбайұлы орта жасқа келгенде атқа мініп, ел билеу жұмысына араласқан заман. Ресей патшалығының Қазақстанның батысы мен орталық аймағын отарлап, ел билеу жүйесін өз тәрбиесінде көндіре бастаған кез. Құнанбай өз заманында ел басқарған адам болды. Ол ел билеу ісіне балаларының ішінде Абайды баулап араластырды. Абайды оқудан ерте тартып, оқудан шығарып алуы да сол билікке ұлын қалдыру мақсатында еді. Ел ісіне жастай араласқан Абай тез есейіп, балалықтан да ерте айырылып, жастайынан ел ішіндегі әңгіме, сөз өнерін, билердің шешендік өнерлеріне құлақ салып, өзінің ерекше таланты мен бойына сіңіре білді. Әке шешесінің қасында жүрсе де, жас Абай оқудан қол үзбеді. Бос уақытында қазақтың мәдениетін, араб, парсы, шағатай тілдерін үйренді. Шығыс әдебиетінің алыптары Низами, Хожа, Хафиз, Науаи, Физули тағы басқа ақындарының өлеңін жаттап өсті. Кейін ол орыс әдебиеті мен тілін өздігінен үйреніп, орыстың ұлы ойшылдары Пушкин, Гоголь, Лермонтов, Некрасов тағы басқа шығармаларымен танысады. Сонымен бірге ағылшын ғалымы Дарвиннің, Шекспирдің шығармаларын да оқыды. Соның арқасында дүниетанымын кеңейтіп, білімін шыңдай білді. Абай ауқатты отбасынан шықса да, халқына үнемі жақын болды. Олардың дауын даулап, мұңын жоқтады. Ақынның шығармашылықпен еркін араласуы 1860 жылдар болды. Ол кезде Абай өлеңдерін басқа аттармен жариялаған. Тек 1886 жылы Жаз деген өлеңінен бастап өз атын қоя бастайды. Ақынның жаз, күз, қыс, жазғы тұр. Сонымен қатар жасымда ғылым бар деп ескермедім, ғылым таппай мақтанба, интернатта оқып жүр 8 аяқ өлеңдерінің сол кездегі әлеуметтік жағдайларды түсіну үшін маңызы зор. Туған халқын сүйіп, оны қасіреттен құтқаруды, бодандыққа қарсы Абай халқын оятып, береке бірлікке шақырды. Туған халқы да Абайын сүйіп, қатты құрметтеді. Өмірлік мағынасы зор өлеңдерін жатқа айтып, тұмардай сақтады. Шыннан да әр сөзі теңіздің тереңіне тартқандай мың батпан ойдан туған кісіге берер шабыты мен шапағаты мол Абай әр қазақтың бағдаршам іспетті. Абайдың ақындық дәстүрін ақынның көзі тірісінде тікелей дамытып жалғастырған ақын шәкірттері болған. Солардың ішінде ерекше орын алатыны Абайдың өз балалары. Абай поэзиясының арқауы ғылым, білім, еңбек, осы қара сөздерде жалғасып дамиды. Абайды Абай еткен асыл сөзімен өлең етіп ұйытып, жүрегіне жыр болып байланған қасиеті, өмірден әділет, мейірім, сенім, адалдық іздеу барысында тапқан танымдық олжалары, санасын сарғайтып барып, көзін ашқан тұжырым тоғыстары өлең арқылы өріліп жатыр. Абай өлеңдерінің тақырыбы жан-жақты әлеуметтік аясы кең. Өлеңдері халықты өнерге, білімге, ғылымға шақырады. Әр жанға жайлы, жүрекке жылы тиетін махаббат өлеңдері болып келеді. Сондықтан Абай өлеңдері 19 ғасырдағы қазақ қоғамының айнасы деп аталады.
Келесі кезек кітапхананың жас оқырмандары Абай өлеңдерімен. Мен осы Абайдың кітаптарын сүйіп оқимын. Мен Абай Құнанбаевтың 24 қара сөзін жаттадым. Осы күнде жер жүзінде 2000 миллионнан көп артық адам бар. 2 миллион қазақ бар. Біздің қазақтың достығы, дұшпандығы, мақталығы, мал іздеуі, өнер іздеуі, жұрт тануы ешбір халыққа ұстамайды. Бірімізді біріміз аңдып, ұрлап, кірпік қақтырмай отырғанымыз 3 миллионға халқы бар дүниенің бас аяғын 3 айналып көргенсі толып жатыр. Өстіп, жұрттың қоры болып, бірімізді біріміз аңдып өтеміз бе? Жоқ, қазақ ортасында ұрлық, өтірік, өсек, қастық, қалып өнерді малды түзден бөтен жақта түзу жолмен іздеп, өрістерлік күн болар ма екен? Ей, не болсын? 100 қараға 200 кісі соғын қадап жүр ғой, бірін құртпай, құрмай тыныш таба ма? Абай Құнанбаев қыз. Ақ киімді денелі ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік аяз бен қар, кәрі құдан қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бір күн күйген оқшырайтып, аяз бенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып мазаңдалды. Бораңдай бұрқ-сақ етіп долданғанда, алты қанат ағорда үшей қалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы тұмбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттар киген малшы бет қарауға шыдамай теріс айналды. Ақын 1904 жылы туған, жерінде қайтыс болды. Сүйегі Жидебай деген жерге қойылды. Қазір сол Жидебайда ақынның өзі тұрған үйде әдеби мемориалдық мұражай бар. Жер бетіндегі күллі қазақ қауымы өздерінің ұлы Абайымен мақтанады. Олар күн өткен сайын Абайды жаңа қырынан тануда. Өйткені Абай мұралары бүгінде, болашақта да өзінің өміршеңдігімен мәңгі жасайтын ғажайып туындылар. Абай шығармалары қазірдің өзінде көптеген тілдерде аударылып, әлем халықтарының жақсы бағасын алуда. Соның бір дәлелі, Қытай Халық Республикасында Абай шығармаларының қазақша нұсқаларынан басқа оның 3 бірдей дастаны және өлеңдері мен қара сөздері Қытай тілінде жарық көрді. Көрнекті мәдениет қайраткерлері мен жазушылары Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқанов, біз Абайды құрмет тұтамыз. Сондықтан да оның әдеби мұрасы біз үшін баға жетпес байлық болып табылады. Тап солай болғандықтан да қазақ халқы Абайды өзінің аса ірі ұлттық ақыны деп біледі деген екен. Сондықтан біз Абайдың қазақ даласының шамшырағы деп білеміз. Абай тек қазақтың ғана емес, бүкіл шығыс халықтары мәдениетінің шамшырағы. Абай халықты білімге, ғылымға, еңбекке көп үндеген ақын. Тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласын деп жаман әдеттен сақтандырған. Абай атамыздың тұжырымдауынша, әуелі Құдайға сыйынып, сонан соң өз қайратыңа сүйеніп, еңбек еткен адам нағыз азамат болып саналады.